Армысыздар, қадырменді көрермендер, ТДК 42 арнасын эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Бүгін сыбайлас жемқорлық пен халықаралық күрес күні. Айтулы датаға орай жемқорлықтың жолын кесу жолында өз үлесін қосып жүрген әр сала мамандары сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінде бас қосып, жыл бойы атқарылған жұмыстарды саралады. Толығырақ алдағы бейнеқатарда. Сыбайлас жемқорлық Бразилдің экономикалық дамуына кері әсерін тигізуде. Жемқорлық деген ортаның даму иммунитеті өте төмен болуы себепті бірқатар дамушы мемлекеттердің халқы өркениеттен ада күн кешуде. Елімізде қоғамның індетіне айналған сыбайлас жемқорлықтың түбіне балта шабу жолында ауқымды жұмыстар атқарылды. Қазіргіде дағдарыс деген уақытта жемқорлыққа жол бермеу бағытындағы жұмыстар жиі ұйымдастырылады. Сала мамандарының айтуынша, көп жағдайда жемқорлық деректері мемлекеттік сатып алу барысында көп кездеседі. Сатып алудың бірыңғай терезесі ақпараттық талдау жүйесі арқылы мемлекет сатып алудың мониторингі нәтижелері бойынша сатып алу жоспарларында бағаны өсіріп көрсету фактілері бойынша 600-ден астам бюджет әкімшісіне ұсыныстар хаттар жолданды. Сатып алу жоспарланған тауарлар бағалары медиандық бағаға келтіру нәтижесінде 775 миллион теңге қаражат үнемделді. Жемқорлыққа қарсы департамент өкілдерінің айтуынша, бүгінде жастардың бойында жемқорлыққа жиіркенішпен қарайтын қасиет қалыптасқан. Саналы ұрпақ және адал ұрпақ жобалары бойынша өткізілген байқауға 100-ден аса қатысушы ниет танытып, олар өркениетті қоғамдық қалыптастыру жолында өздерінің жобаларын ұсынған. Сонымен қатар әлеуметтік желілер арқылы ұйымдастырылған байқауларға қатысушы қарапайым халықтың қарасы көп болыпты. Мәселен, адал қоғам қалыптастыруда отбасында берілген тәрбиенің маңызы зор, дейді жергілікті блогер Нұрлан Сәдір. Қай елде де бар құбылыс, бірақ соны өте-өте азайтуға енді ол әбден мүмкін нәрсе және өте керек нәрсе. Сыбайлас жемқорлықтың алдын алу негізі ең бірінші отбасында басталу керек. Адал емес арам табыстың, мысалы арам нәрсенің сондай адам жиренетіндей қылып сондай ата-ана тәрбиелесе, орта тәрбиелесе, ұрлық түбі қорлық деген сияқты, сол манағы коррупцияда сол түбі қорлық екенін сезінсе, сонда ары қарай ол баспалдақтары, мысалы мектепте де жүре беруге шығарады екен, басқа қызметте манағы адамды баласы тек қана бір жазадан қорыққаннан емес, ұсталып қалсам осылай мені жазалайды деп емес, осы ұят ау деген сияқты өзінің бір ар намысы жүрмейтін жағдайға жететін болсақ, сонда қоғам сонда түзеледі деп ойлаймын. Бұл күресте тиімді әдіс мемлекеттік салаларды автоматтандыру болып табылады. Яғни адами факторлардың жолын кесуге мүмкіндік береді. Жоба жеңімпаздары сыбайлас жемқорлықпен күресте сандық салаға көшу жұмыстарды жеңілдетіп қана қоймай, мемлекеттік органның қызметімен жеткен нәтижесін ашық талқылауға мүмкіндік береді деген пікірде. Аталған мекеменің ұйымдастыруымен сыбайлас жемқорлық бізге жат атты конкурс ұйымдастырылған болатын қала тұрғындарының арасында. Соның әлеуметтік желіде де жарияланған мақалам бойынша екінші орын алдым. Барлық Қазақстан Республикасының тұрғындарын, барлық азаматтардың сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес әрбір азаматтың борышы деп білемін. Облыста сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру бойынша шараларды ұйымдастыру жалғаса бермек. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 арнасы. Маңғыстауда коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны артты. Бүгін өңірде 9 адамның қауіпті вирус анықталған. Оның 7-і бұрын індетті жұқтырған адамдармен жақын қарым-қатынаста болған. Толығырақ Маңғыстаудағы меншікті тілшіміз Әсел Тұмашқызы тарқатады. Маңғыстаудағы инфекциялық стационарларда 74 адам ем қабылдап жатыр. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше, сол 74 науқастың ішінде 19-ында коронавирусқа тапсырған сынама оң нәтиже көрсеткен. Ауруханаларда жатқан 63 науқастың жағдайы орта дәрежелі, 8-нің жағдайы ауыр халде болса, тағы өте ауыр халде жатқан 3 науқас бар. Облыс бойынша COVID инфекцияға 412 инфекциялық төсек орын бар жұмыс жасауда. Сонымен қатар тағы да 24 реанимациялық төсек орын дайын тұр. Резервте 2452 төсек орын дайын тұр. Эпидемиологиялық жағдай нашарлаған кезде бұл төсек орында түгел жұмысқа іске қосылды. Облыста 123 мобильді бригада жұмыс істейді, оның 76-сы Ақтау қаласында, 47-сі аудандарға тиесілі. Тұрғындар өзін жайсыз сезінген жағдайда тіркелген емханаға қоңырау шалып, мобильді бригаданы шақырта алады. Арнайы топ қауіпті вирустың белгілері және пневмония белгілері бар тұрғындар мен созылмалы аурулар бар науқастарға үйден қызмет көрсетеді. Облыс көлемінде 402 инфекциялық 54 реанимациялық төсек орын бар. Бұдан бөлек шетелден келген Қазақстан Республикасының азаматтары мен шетелдіктер үшін 270 карантиндік төсек орын қарастырылған.
Әсел Тұмашқызы, Амандық Аманқұлов, ТДК 42 телеарнасы, Маңғыстау облысынан. Ақтөбеде танымал бизнесмен, депутат және теннис федерациясының басшысы тұтқындалды. Оны кәмелетке толмаған бойжеткенмен жыныстық қатынасқа түсті деп айыптауда. 15 жастағы жәбірленуші өздігінен құқық қорғау органдарынан көмек сұраған. Толығырақ келесі бейнематериалда. Полиция ұсталған адамның аты жөнін әлі жариялаған жоқ. Тек 59 жастағы ер адам жеке тұлғаға қарсы қылмыстық құқық бұзушылық жасады деген күдікпен қамауға алынғанын хабарлады. Департаменті полиция Ақтөбенской области. Ақтөбе облысының полиция департаменті Ақтөбе тұрғынына қатысты қылмыстық істі тергеуде. Қазіргі уақытта күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Заңға сәйкес аталмыш ақпарат жария етілмейді. Полиция күдіктінің жеке басын жарияламаса да телеграм арналарында әртүрлі қауесеттер таратылуда. Онда күдіктінің аймақтағы танымал бизнесмен және облыстық мәслихаттың депутаты Нұрұтанның мүшесі Аркадий не екенін айтады. Оған жыныстық қол сұғушылыққа байланысты ауыр айып тағылған. Айтпақшы, оқиғаның кәмелетке толмаған балаға қатысты бар екендігін облыстық білім басқармасы растап отыр. Жәбірленуші толық емес отбасынан шыққан қыз, анасымен және әпкелерімен бірге тұрады. Қазір онымен психологтар жұмыс істеуде. Баланы басқа жаңағы қауіпсіз жерге орналастырылды. Ол баламен қазір психологтар, арнайы мамандандырылған психологтар жұмыс жасап жатыр. Баламен жүргізілген жұмыстың әлі сараптамасы алынған жоқ. Алынған жағдайда да бізге әзір бермейді ол сараптаманы. Әлі ресми айып тағылған жоқ. Оның тегі ресми хабарламаларда көрінбейді. Егер іс сотқа жетсе де жәбірленушінің жасын ескере отырып процесс жабық өткізілуі мүмкін. Ал Нұротан партиясының Ақтөбе филиалында хабарлағандай, облыстық саяси кеңес бюросының қаулысымен заңсыз әрекет жасады деген күдікпен ұсталған Аркадий Ни партия қатарынан шығарылған. Бұл оны облыстық мәслихаттағы депутаттық мандатынан автоматты түрде айырады. Адана Мәуленқызы, Жомарт Құдайбергенов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден. Ақтөбенің шеткі ауданында 20-ға жуық отбасы еш өркениет жағдайы жоқ вагондарда өмір сүріп келеді. Қауіпті болса да газ баллонды қолданып жүр. Беті аулақ қылсын, егер жазатайым оқыс оқиға бола қалған жағдайда бірнеше баспананың күлі көкке шығуы мүмкін. Темір вагонды паналаған отбасылардың жағдайы жайлы алдағы сюжетте. Бұл Ақтөбеден 8 шақырым жерде орналасқан бұрынғы қарғалы ауылы. Тұрғын үй массиві бұрыннан қала құрамына кірсе де, ауыл тұрғындарының өмірі бұдан жақсармады. Темір вагон тұрғындары жылы жайлы пәтерлерді армандайды. Қазір бір шаңырақ астында 77 адам тұрады. Олардың көбі кішкентай балалары бар жалғызбасты аналар, қарттар мен мүгедектер. Тар камералардың іші суық және сыз тартып тұр. Құбырлардағы су қатып қалады. Электр сымдары тозған. Оған қоса орталықтандырылған кәріз жүйесі мен газ жоқ. Когда баллон уже заканчивается, запах есть. Баллон бітейін деп жатқанда жағымсыз иіс пайда болады. Жарық пен сымдар әр жерде салбырап тұр. Кез келген уақытта өртеніп кетуі мүмкін. Көп балалы ана мемлекеттен пәтер күтіп отыр. Кірістің аздығы басқа пәтер жалдауға мүмкіндік бермейді. Отағасы айына 70 мың теңге табады. Мұндағы дәл осындай жағдайға түскен аз қамтылған отбасылардың саны 20-дан асады. Бұл вагондар ширек ғасыр бұрын геологтар үшін уақытша жатақхана ретінде салынған, кейін жеке қолға берілген. Бөлменің алғашқы тұрғындары жекешелендірген, бірақ ғимарат пен жер заңдастырылмады. 2011 жылдан бастап менің көптеген құжаттарым жиналды. Біз әкімдікке де, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына да барлық жерге жүгіндік. Барлық жерден бізден бас тартады. Олар заңдастырғысы келді, бұған да рұқсат етілмеді. Бізге жер актісі берілмейді, өйткені заңдастыру жоқ. Бұл әкімдіктің жері дейді. Үйдің жер актісі жоқ, бірінші сосын госэкспертиза жоқ. Үй әлі аварийный деп танылмаған. Біз қазір тек мына сыртына қарап айтып тұрмыз, үй аварийный деп. Төбесінен су ағады, біз оның мәселелерін бәрін білеміз, келіп жасалғанбыз. Енді халқына түсіндіру жұмыстары жүргізілді, қазір ешқандай әрекет жасалынып отқан жоқ тұрғындардың атынан. Тұрғындар өздері қазір бірігіп сондай әрекеттер жасамаса, бірінші жерін сұрау керек үкіметтен. Үкіметтен жер беруге дайын, егер бәрі арызданып мына жер актісін сұрайтын болса. Содан кейін госэкспертиза жасау керек. Тұрғындар экспертизаны өз есебінен өткізуге келіспейді. Тәуелсіз сарапшылардың зерттеу қорытындысы 30 мың теңге тұрады. Көпшілігінде мұндай ақша жоқ. Жер актісін дайындауға уақыт кетеді. Дегенмен бұл тығырықтан шығудың жалғыз жолы, дейді шенеуніктер. Тұрғын үй апатты деп танылғаннан кейін ғана бір шара қолданылуы мүмкін. Тұрғындарды көшіру туралы мәселе комиссияның қарауына шығарылады. Олар жаңа пәтерлердің кілтін ала ала ма, жоқ па, оны уақыт көрсетеді. Әзірше оларға шыдамдылық танытып, күтуден басқа амал қалмай отыр. Айдана Мәулен қызы, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден. Орал қаласында 150 миллион теңгеден астам айыппұл өндірілмеген. Бұл барлық айыппұл көлемінің 24% құрайды. Биыл 11 ай ішінде заң бұзған азаматтарға қатысты 47 мыңнан астам іс қаралып, мемлекет есебінде 469 миллион теңгеден астам қаражатты
өндіру керек болатын. Осы қыруар қаржының бүгінде тек 319 миллион теңгесі ғана өндірілген. Сала мамандары айыппұл мен алиментті қасақана төлемей жүрген жандармен күресу үшін арнайы борышкер жедел алдын алу шарасын өткізіп жатыр дейді. Аталмыш рейд 11-ге дейін өтеді. Бүгінгі күні 11356 әкімшілік материал бойынша 150 миллион 36 752 теңгеге айыппұл төленген жоқ. Яғни жалпы айыппұлдар сомасының 24.6%. Сонымен қатар төленбеген әкімшілік айыппұлдар бойынша борышкер азаматтардың автокөліктері арнайы тұраққа қойылатынын және де банктік шоттарына шектеу қойылатынын хабарлаймыз. 2020 жылы Орал қаласында тұрмыстық зорлық-зомбылықтың салдарынан 5 адам көз жұмған. Бұл туралы полиция қызметкерлері мәлімдеді. Биыл тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты 20 қылмыс тіркелген. Облыс орталығында өткен жылмен салыстырғанда қылмыс 2 есе көбейген. 2019 жылы шаһарда 10 қылмыс тіркелген. Полиция қызметкерлері жұбайына түрлі қысым көрсетіп, заң бұзған 653 азаматқа айыппұл салған. Олар әкімшілік құқық бұзушылықтың 73-ші бабы бойынша жауапқа тартылған. Жанұядағы жанжал шығарып, отбасында тыныштығын бұзып, азаматшаларына жаңағы құқық бұзушылық көрсеткені үшін 987 тұлғаға учаскелік полиция инспекторларымен қорғау нұсқамасы қабылданған болатын. Жергілікті полиция қызметі бөлімінің жаңағы учаскелік полиция инспекторларының ұсыным хаты негізінде, соттың шешімі негізінде 96 құқық бұзушының мінез құлқына ерекше талаптар орнатылды. Батыс Қазақстан облысында жеке тұрғын үй салу үшін жер телімін алуға 104.191 адам кезекте тұр. Батыс Қазақстан облысы жер қатынастары басқармасының басшысы Мұрат Өмірәлиевтің өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында өткен брифингте мәлім еткендей, соның 72.437-сі Орал қаласының үлесіне тиеді. Оның айтуынша, 2019 жылы жеке тұрғын үй құрылысы үшін облыс аудандарында 1502, биыл 366 жер телімі берілді. Күні бүгін облыс бойынша нұрлы жер бағдарламасы аясында 572 жер телімін 363 бөлі 209 Бәйтерек ауданында беру жоспарлануда. 2017 жылы нұрлы жер бағдарламасы аясында Оралға қарасты Круглозерный кенті аумағында 1141 жер телімі егжей-тегжейлі бақ жобалау жоспары дайындалып бекітілген. Қазіргі кезде аталған жер телімдерін сумен жабдықтау жұмыстары жүргізілуде. Қажетті инженерлік желілермен қамтамасыз етілгеннен кейін телімдер кезекке сәйкес берілетін болады. Сонымен қатар тиісті жұмыстар аяқталғаннан кейін Қаратөбе ауданында 144, теректіде 528 жер телімі иелеріне табыс етілмек. Осы атқарылған жұмыстардың нәтижесінде 70 мың гектарында жанашаруа қожалықтары жерлерін игеруге кірісті. Яғни ірі қара жанағы малдарын алып тіркеді. Ірі қара жанағы мүйізді ірі қара, оның саны жанағы 1600 бас, жанағы ұсақ мүйізді малдар бұл 1200 бас, 134 жылқы тіркеді. Сонымен қатар жанағы 10 мың гектар жерде шаруашылықтар жүргізіп егін егілді. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі әзірге осы. Ал сөз кезегін әріптесім Сергей Уланов жалғастыратын болады. Спасибо, Еркебулан. Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире телеканала ТДК-42, дневной выпуск новостей. Новости столицы. Мажилисмен Перуашев обратился к Нацбанку с требованием снизить базовую ставку до 4%. По его словам, в ответах Нацбанка отказ от снижения базовой ставки мотивируется поддержанием доходности депозитов. Но по расчетам депутата, Нацбанк не снижает ставку ради 3% богатых людей. И из-за этого около 96% людей вынуждены выплачивать грабительские проценты. Ахжол уже не первый раз просит снизить проценты по кредитам, но Нацбанк отвечает, что это может повлиять на инфляцию. Интересным был ответ агентства по регулированию финрынка, полагает Перуашев. Он содержит глубокомысленные рассуждения о том, что такое базовая ставка. Но почему-то такие мудрые финансисты Казахстана, установив высокую базовую ставку, с трудом удерживают инфляцию, удивился депутат. А неграмотные в кавычках банкиры в Европе, установив базовую ставку в отрицательной зоне, удерживают инфляцию всего лишь в 0,5%. В других ответах казахстанских чиновников отказ от снижения базовой ставки мотивируется поддержанием доходности депозитов. И тут мажилисмен рассказал, что оказывается Нацбанк больше печется о малом количестве богатых людей и не думает о большом количестве остальных. По данным Альпари, только 3,5% взрослого населения, это 380 тысяч человек, в Казахстане зарабатывают больше 10 тысяч долларов в год.
4 миллиона тенге. Да, наверное, эти 380 тысяч человек имеют депозиты, их нужно поддерживать и защищать. Но насколько справедливо, что ради обеспечения завышенных доходов по их депозитам для 3,5% населения, остальные 96% наших граждан должны платить нереальные проценты по кредитам? По оценкам экономистов, распределение капитала отражает структуру экономики, где большую долю занимают высокообеспеченные частные лица и принадлежащие им компании, которые называют бизнес-конгломератами. Сверхбогачей у нас настолько мало, что мы можем знать их по именам. Их фамилии стоят в списке Forbes напротив зеленых цифр с 6 или 9 нулями. Но мажлисмен попросил огласить весь список. Вполне допускаем, что депозиты имеются у национальных компаний, госпредприятий, государственных институтов развития, сырьевых гигантов и монополистов. Но почему для их высоких доходов нужно обдирать малый и средний бизнес? Дайте информацию, какую долю в депозитах юрлиц занимают средства квазигоссектора, института развития, недропользователей и монополистов. И тогда мы поймем, на кого работают отечественные предприниматели и население, выплачивая такие проценты. По словам Первуашева, не случайно счетный комитет регулярно выявляет факты, когда нацкомпании, госпредприятия или институты развития, вместо того, чтобы инвестировать по назначению полученные от государства деньги, предпочитают размещать их на депозитах, а потом выписывают миллионные премии на эти проценты. Неужели в Нацбанке и агентство по финансовым рынкам не понимают, что такая политика ведет к социальному расслоению, когда богатые становятся богаче, а бедные еще беднее? На основании вышеизложенного депутатская фракция Демпартии Ак-Жол настоятельно предлагает: первое, Нацбанку снизить базовую ставку до 4-5%. В общем, пропасть между бедными и богатыми в стране растет. И, как говорят социологи, это главная причина социальной напряженности. Вот простая арифметика. В Казахстане насчитывается более 1 000 000 бедных людей. И это только официальные цифры. А вот богатых только 660 человек. И у них на счетах лежит 30 миллионов долларов. У каждого. Бауыржан Шаяхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК-42. Аким главного города страны Кульгинов ответил на вопросы о дороговизне и целесообразности строительства ЛРТ. Проект прозвали многострадальным. Реализовать его не могут на протяжении 8 лет. Есть риск, что неокупаемый проект повлечет постоянное получение субсидий и ляжет бременем на государство, отмечал президент. После критики власти города решили сократить дорогу. Проект легкорельсового транспорта будет доведен до завершения. В самом начале у китайского банка был взят кредит на 20 лет. Переплата составила бы 800 миллионов долларов. Потом от него отказались и перешли на внутренний займ. Проект изначально оценивался в 2 миллиарда долларов. Но теперь чиновники считают, что строительство может обойтись дешевле. Акима спросили, целесообразно ли продолжать строительство проекта ЛРТ, учитывая, что пассажиропоток небольшой. Главная причина того, что ЛРТ никак не могут закончить, это отсутствие денег. Беглеца с деньгами ищет Интерпол. Часть денег так и остаются замороженными в разорившемся банке Астаны. Но даже этих денег на завершение стройки, конечно, не хватит. Как отмечал президент страны, проект придется завершить. Слишком далеко зашли. 313 миллионов долларов уже потрачено. Это капиталоемкий проект, да, вы правы. Поэтому сейчас период пандемии, с банками работа была временно приостановлена. Но изначально идея была такой, что вот город растет, и дополнительные виды пассажирского транспорта нужно внедрять. На одном из расширенных заседаний правительства проект раскритиковал глава государства. Как отметил Токаев, прогнозируемый поток составит 146 тысяч человек в сутки. В настоящее время он составляет всего 2 тысячи, то есть в 70 раз меньше. В ответ Акимат сократил остановочные станции, подвижной состав и подземные переходы. Экономия средств составила более 1 000 000 000 долларов. Зато, как обещается, скорость движения ЛРТ будет значительно выше, чем на автобусах. В Акимате отмечают, что с ростом пассажиропотока всегда будет техническая возможность открыть дополнительные станции, а стоимость проезда, обещают чиновники, не будет слишком высокой. Хотя по окупаемости во всем мире общественный транспорт субсидируется, не будет исключением и наземное метро в Нур-Султане. Бауыржан Шаяхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК-42. Новости регионов. Актобе взбудоражен слухами о задержании крупного бизнесмена, депутата и главы теннисной федерации региона. Его обвиняют в покушении на половую неприкосновенность. Потерпевший всего 15 лет, и по разным данным она сама обратилась за помощью в правоохранительные органы. Все подробности скандального дела у нашего актюбинского корреспондента Лейлы Ауесовой. В полиции имя задержанного пока не разглашают, но сообщили, что 59-летний мужчина взят под стражу по подозрению в совершении уголовного правонарушения против личности. Департаментом полиции Актюбинской области расследуется уголовное дело в отношении жителя города Актюбе. В настоящее время подозреваемый
порядке статьи 128 Уголовно-процессуального кодекса Республики Казахстан взят под стражу. Иная информация в рамках расследования уголовного дела разглашению не подлежит. Если в полиции не уточняют личность подозреваемого, то на телеграм-каналах разносятся самые разные слухи. Говорят о том, что это известный в регионе бизнесмен и депутат облмаслихата, член Нур-Отана Аркадий Ни. Ему инкриминируют тяжелую статью, связанную с половой неприкосновенностью. Кстати, то, что в скандальной истории замешана и несовершеннолетняя, отчасти подтверждают в областном управлении образования. Жертва, девочка из неполной семьи, проживала с мамой и сестрами. Сейчас с ней работают психологи. Ребенок находится в безопасном месте под присмотром специалистов и полицейских. Между тем, задержанному еще не предъявили официальные обвинения. Его фамилия не фигурирует в официальных сообщениях. Даже если дело дойдет до суда, то процесс, скорее всего, будет закрытым, учитывая юный возраст потерпевшей. Громкое дело набирает обороты, а мы продолжаем следить за ходом следствия. Лейла Уэсова, Жомарт Худайбергенов, телеканал ТДК 42, Актобе. В Атырау задержан гражданин, пытавшийся передать незаконно запрещенное вещество в следственный изолятор. Он спрятал 4 мобильных телефона в чашу с горячей едой. Сотрудники следственного изолятора проверили посылку с помощью рентгеновского аппарата. И теперь по данному факту возбуждено административное дело, которое направлено в суд. К слову, с начала года специалисты установили факты передачи в СИЗО порядка 10 запрещенных предметов. По словам специалистов, чаще всего жители пытаются передать мобильные телефоны и психотропные препараты. Отметим, что на прошлой неделе в одной из посылок, отправленных в изолятор, также был обнаружен подозрительный предмет. 25-летний мужчина пытался передать неизвестные травы и лекарства в банки из-под йогурта. Изъятую продукцию направили на судебно-медицинскую экспертизу. В результате бдительности сотрудников учреждения при досмотре посылок по рентгеновскому аппарату были изъяты 4 мобильных телефона из горячего питания. На гражданина, доставившего посылку, составлен протокол по части 1 статьи 481 Административного кодекса Республики Казахстан и направлен в Атырауский городской административный суд. Бюджет Западно-Казахстанской области обсудили на внеочередной 40-й сессии областного маслихата. В следующем году он определен в объеме 194,4 миллиарда тенге. В 2022 сумма будет аналогичной и только к 2023 году немного увеличится и составит более 199 миллиардов тенге. На что именно будут потрачены деньги из государственной казны, мы услышали в маслихате и узнали из первых уст. Как заявили в начале сессии, областной бюджет на 3 года разработан на основе прогноза социально-экономического развития региона. Средства будут направлены на социальную поддержку, здоровье и образование и в целом на улучшение условий жизни. С учетом реализации инвестиционных проектов на социальную сферу направлено почти 96,5 миллиардов тенге. Из них на образование более 85 миллиардов, на здравоохранение более 2 миллиардов тенге. Также по области продолжается работа по содержанию, капитализации, детальному, среднему и текущему ремонту дорог, а также развитию транспортной инфраструктуры. Сфера медицины также была затронута. Одна из самых проблемных – младенческая смерть. Она, к сожалению, выросла почти в 2 раза, и такая картина наблюдается по всей стране. В текущем году было 3 случая материнской смертности. Конечно, снижение младенческой смертности за день, два или там за полгода не пройдет. Для того, чтобы снизить, нужно складывать ресурсы, как трудовые, так и финансовые средства для того, чтобы снизить младенческую смертность. Еще один актуальный вопрос на сегодняшний день – обеспечение сельских населенных пунктов интернетом. Сейчас в условиях дистанционного обучения с этим сложно. К тому же без интернета не может идти речи о цифровизации государственных услуг в районах. Пути решения проблемы есть. Первый вариант – это обеспечение раздачи интернета через WiMAX, через радиомосты, то есть от точки подключения ВОЛС. Раздаем интернет через модемы, через устройство до конечного потребителя. Второй вариант – выяснение и согласование с операторами необходимости строительства антенно-мачтовых сооружений дополнительных для того, чтобы увеличить зону покрытия. Тоже этот вопрос отрабатывается. И третий вопрос – это через от ВОЛСа раздать через кабель интернет также по домам, по учреждениям. Все поднятые вопросы взяты на контроль. По завершению сессии часть депутатов были награждены благодарственными письмами за вклад в развитие региона. Олег Великий, Манарбек Ушалиев, Рустам Джумашев, телеканал ТДК-42.
Жители двухэтажного дома в Уральске боятся погибнуть под обломками. Их жилище в прямом смысле трещит по швам, а кирпичи из стен выпадают через день. Наша съемочная группа выехала на место, чтобы убедиться, так ли это на самом деле. Этому дому по адресу проспект Нурсултана Назарбаева, 27, уже больше века. Со стороны не видно, как он рассыпается, но если приглядеться, то можно увидеть большие трещины в стенах и не досчитаться кирпичей. Они давно выпали, но пока никто не пострадал. В квартирах ситуация обстоит не лучше. Потолок рушится, а делать ремонт бессмысленно. Я боюсь в другой раз. Сразу стою, я ночь не сплю, сижу, чтобы тут мне ничего не было. Оно там уже, видать, сразу село. И все, и так все кругом. Ледник один дует, двери закрывая, они открываются, они уже не держатся, дверь, осадка же большая. Гульмира Мажитова показывает трещины в своей комнате, говорит, из них дует, а у женщины маленькие дети, которые мерзнут. В доме холодно, невозможно, здесь вообще топим, сколько все равно, бесполезно. Днем только включаю, а утром встанешь, холодно здесь, невозможно. И умыться негде. Дом 2 года назад признали аварийным, а жильцов поставили на очередь. Но когда она подойдет, люди не знают. Этот вопрос мы задали представителям ЖКХ. За счет средств КПО строится 2 дома в северо-восточной части города Уральска. В общем количестве квартир 244. И они в дальнейшем будут передаваться именно тем лицам, которые состоят в очереди, как единственное жилище, признанных аварийным, согласно жилищной комиссии. Всего в городе насчитывается 41 аварийных и 200 ветхих домов. 249 жителей ждут свои квартиры. Если следовать простой арифметике, то 5 человек в тех домах, которые строятся на сегодняшний день, пока квартиры не получат. И сколько им придется ждать, неизвестно. Олег Великий, Мирбулат Джигапаров, Рустам Джумашев, телеканал ТДК 42. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Смотрите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.